Облыстық бенелеу өнері мұражайында Пасха қуанышы атты байқау көрмесі өтті. Әртүрлі жастағы өнерпаздар арасында ұйымдастырылған сайыстың мақсаты кәсіби шеберлер мен суретшілерді анықтап, кейін оларға қолдау көрсету. Толығырақ тілші материалында. Көрмеде қағаз, мата, мақтадан жасалған 150 бұйым қойылған. Онда 200-ден астам түрлі жастағы қатысушылардың православия күнтізбесіндегі ең маңызды мереке Пасханы шығармашылық тұрғыдан бейнелеуге тырысқан. Мына Пасха қуанышы деп аталатын жұмыс аралас техникада жасалыпты. Назарға бірден ілінетін көрмедегі ең үлкен әрі әдемі картинаның авторы 12 жасар Даниил Максимов. Я очень рад, что участвую. Конкурстың қатысушысы болып отырғаныма қуаныштымын. Бұл байқауға қатысуға ағам кеңес берді. Мен картинамда өз қаламыздағы шіркеуді салдым. Себебі ол мерекенің ең маңызды нышаны. Осы жұмысымды ұсынып, жүлделі орын алғым келеді. Өнерпаздар мерекенің басты символы жұмыртқалар, көктем нышаны бүршік атып келе жатқан талдар, және періштелер мен Иса пайғамбарды бейнелеген. Ал мына жұмыстың атауы Пасха кәдесыйы. Ол 10-11 жастағы жасөспірімдердің топтық жұмысы. Оны дайындау үшін өнерпаздарға желім мен макарон өнімдері жеткілікті болған. Бисерден тоқылған мына жұмыртқалар да көздің жауын алады. Төзім мен уақытты қажет ететін қолөнер туындыларын өмірге әкелген авторлардың еңбегі елеусіз қалмады. Мерекеге орай ұйымдастырылған шараға Ерей Артемий арнайы келіп Пасха мейрамымен құттықтады. Поздравляю вас. Действительно, сегодня... Құрметті достар, мерекенің ұлығы Пасхамен құттықтаймын. Дәл осы күні жас өнерпаздарға денсаулық, алдыңғы күндері де шығармашылық табыстар тілеймін. Байқау қорытындысы бойынша 150 туындының ішінен үздік 30-ы ғана таңдалып алынып, бірінші, үшінші орындарға қол жеткізген авторлар сыйлықтармен марапатталды. Сөйтіп Дария Кузьмина бас жүлде иегері атанса, Даниил Максимовтың еңбегі бірінші орынға лайық деп танылды. Ақбөпе Тәңірберген, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.